бисмиллахиррахманиррахим. Аға, енді сізді мен осы сөйлетіп жүрмін видео арқылы. Өзімде әрине кейде күмәнданамын, мен не істеп жүрмін, мен дұрыс істеп жүрмін ба деген сияқты. Осы әрбір нелерді тыңдаймын ғой. Қазір YouTube-та көп қой. Осы қазақтың ішінде дінді насихаттап жүрген мұбарак Дарын дейма, Арман Қуанышбаев деген, тағы да басқалары өте сауапты сөйлейді, өте білімді адамдарды тыңдаймын да, қызықты, қызықты болады да, бірақ мен ойлап отырсам, олар сөйлей бастайды ғой, мен біліп отырамын уже. Примерно дейін да, біліп отырамын, не айтқысы келіп отырғанын, не айтатынын біліп отырамын да. Яғни олар маған жаңалық бермейді да. Ол нені білдіреді аға? Бірақ сізді тыңдасам, сіз маған бір жаңалық бересіз. Ол деген нені білдіреді? Мен ойлаймын, ол сізде бір ілім бар ма деп ойлаймын да. Олар білімді болса, сіз ілім жағынан мықты болып тұрсыз ба деп ойлаймын. Жоқ, бұл жерде мынандай жағдай бар. Бұл жерде менде ештеңе жоқ, бұл Құдайдың үйреткені ғана арамыздың. Бұл жерде мынандай жағдай тұр да. Халықты біз мына өзі орыс мемлекетінен бөліндік те, біз енді өзімізді өзіміз таныға бастадық қой. Өзімізден танимыз, біз қазақ боламыз, текті қазақ боламыз деп әркім өз бетінше ізденді. Бірақ бұның бәрі Алла Тағаланың жаратылыстан бізден тағдырымызда берген сол қуатыменен, ғылым дәнімен байланысты. Сол ғылымы дән барлар қалайда осы мына ақпараттық жүйеде жоғалып кетпетті, ал енді ғылымы дән жоқтар анау жақсы біреуі арабтан, о, біз арабқа ұқсақ керемет болып кетеміз деп кетті. Біреулері, біз еуропалық қазақ боламыз деді. Біреулері алды да біз оп деп тастаймыз да болды, біз керемет текті болып кетеміз дедім. Бір оның қазіргі енді мына латын тіліне таңбасын алсақ, біз енді осыдан адамдығымыз артып кетеді деді. Елбасымыз айтты, сендер 30 елге ұқсасаңдар болды, білімменен үш тілді де білсеңдер болды. Осы ешқандай әлемдегі ең жоғарғы осындай ұлтқа айналасыңдар, біз мәңгілік өмір жасаймыз. Осы өстіп барды да, бұның бәрі айналып келгенде біздің негізгі жан деген болады, жан қалау деп болады да, ұлттық тұрғыда жан қалауы. Сенде енді сол жан қалауы бір уақыттан келді, оянды. Бірақ сен сол жаныңға не керекті толық қамтамасыз ете алған жоқсың. Ете алмай жүрсің да? Бірақ сені айтты, абай атамыз айтқан ғой, бала кезімде анау не, мынау деп білуге құмар едік деп та. Сол білуге құмаршылық бұл жерде жан болады, жын болады. Жын да білуге құмар, білімге құмар. Мінекей, бар нәрсені білгісі келеді, көргісі келеді, естігісі келеді. Бірақ ол енді онда таңдаусыз. Кете береді. Анау жақсы десең, анау жақсы. Соң абай атамыз айтқан ғой, мына жында жаңашыл бар деген да. Жаңалыққа құмар болады да. Жаңалықтың бәрін жақсы дейді да. Соны орыстардың мақалы бар. Везде хорошо, где нас нету дейді да. Жындымыз дейді да. Везде хорошо, где нас нету дейді. Біз болмаған жердің бәрі жақсы дейді. Мына жында да сондай болады. Ал жаңғалау деген сен өзіңе керек нәрсені іздейсің. Өзің бір жартыңды іздейсің. Үнемі жаңалық іздейсің, ол өзіңе бірақ керек нәрсені іздейсің деп. Сөйтіп жүріп сол тапқан кезде сен жүрек нәраласың, қуанасың, ләззат аласың бір. Қуанатында соны қуанасың. Мен мынау маған керек нәрсе ғой мынау деп. Мен осы ғой деп. Бұның бәріне бұл жанда тұрады мінекей. Бұл жан деген ол сен тегіңмен, әруағыңмен, жеті атаңмен байланысты. Яғни сенің осы заманда ақпараттық жағдайда ата бабаларың кезінде әруақ қуатты болды ма, сен жетектеп алып шығып осылай алып келе жатыр. Бірақ енді соған демеуің беруің керек. Сен өзің. Сен енді сол берілген ақпаратқа, берілген сол беріп жатқан түске сәйкес өмір сүруің керек. Сен оған бұл заманда сен оған сәйкес өмір сүре алмадың. Себебі неге? Сен арам жейсің. Әйелің мына орамал тартпайды, уды қосып жатсың, қоғам сондай, жалаң бас жүрдің. Осының бәрін сөйтіп сөйттің де, сен амал жоқ сол анау оның қарсылық жағына түстің. Қарсылық жағына түсіп едің, сенің өмірің қиындап кетті. Сосын іздендің енді. Бұл бар ғой деп. Демек сенің жүрегіңде ол нәрсе бар, сен жүрегіңдегі нәрсені іздеп жүрсің. Сөйтіп барып бізге жолықтың. Бірақ бізге жолығып, осын сен қазір қамшыдан өтіп жатсың, амалдардан өтіп жатсың. Бірақ сенің қазір уақытың жоқ, соның бәрін зерттеп меңгеруге. 18 жылдай болды, ата жол жазбасын жазылды. Сен соны ең болмаса бір рет оқып шыққан жоқсың. Бір рет оқып шыққан жоқ. Себебі неге? Оның уақытың жоқ. Сен оны қажет етпейсің да, қоғам қажет етпейді. Ал оқып жатқандар бар ғой. Енді қазіргі мен сондықтан сол жазбаларда оны Құдай әруақ арқылы барлық керекті қазір 5-10 жылға бізге керекті мына рухани шығатын биіктікті соны жаздырып қойды. Сол қазір тұрған мынау
тартиондық энергияның қиын дөріс, оны қалай басқаруға болады. Олар енді айтып отыр, осы қиын енді табыр не айтып отыр. Кеше мен бір естім, мына дейді, Хиббс бизон дейді ғой, қазір әлем соны айтып отыр. Хиббс бизон дейді. Хиббс бизонды біз енді сонымен бәрін таптық дейді. Бірақ енді мына орыстар зерттеп отыр. Ол біз Хиббс бизонды тапқанменен, біз оның не екенін әлі түсінген жоқпыз дейді. Сол қазіргі біздің мына кешегі саған сызбамен көрсетіп жатқан, мінекей міне, мынаны олар да көрсетіп жатыр, міне. Абайдың үш бұрышын. Абайдың үшін. Енді олар да айтты, мынаны бүйтіп қойды да, Хиббс бизон 13-ші элемент мына жерде тұр дейді. Демек дейді, ол дейді, мына бізге әсер беріп тұр дейді да мынаған. Бізге мынау тұрған, мынаны айтады, мына олар айтып отыр, бұл мына қандай болса екі нүктенің арасын қосқанда, бұл деген міндетті түрде, бұл енді ақпараттық жүйе дейді. Бұнда дейді, мына тартиондық өріс бар дейді. Міне. Міндетті түрде мынаның бәрінде тартиондық өріс бар дейді, ақпараттық. Сондықтан дейді, сол осы біз мына тартиондық өрісімізге мына жерден 13-ші элемент арқылы әсер беріп отыр дейді. Ол деген не? Мына жанның қазір 13-ші элемент деген жанның 13 сатысы бар. Міне, жан деген міне. Сызық белгі. Төртеу түгел болса төбедегі еді деген жан осы. Енді осы бұл сызық мынаның есептік жүйесі бар. Оның сандығы 18-82. Енді мен соны қазір сенім деген мынаның иман деген осының бәрін санның бәрін нөмір деп шықтырды ғой енді. Барлық ненің біз сандық белгісін өлшемедік. Бұның бәріне осы тартиондық өрістің қуаттың шамасы ғой. Қарасай, ана христианды мына бүкіл әлемнің ғалымдары осында не ватыр, бірақ оның 18-82 ана мына 13-ші элемент дегеннің енді 13-ші элемент деген біздің айтып жүрген кешегі айтқан аруақтан мына бес атан бес белгісі бар деген. Екі шекеден мінекей, міне ол немен мына 13 арқылы беріледі. Тұр ғой мінекей, міне ар, намыс, ұждан қазақта тұр ғой. Енді осыны енді шәкәрім атамыз айтқан, бір қанның кеудесіне жара шыққан. Сосын енді оны сол хан айтыпты, енді бұл бақсы балгерлі шағым, мен мына кеудемдегі жарамнан қалайым делім деген кезде, сонда біреу сол енді емшіріп айтыпты, сізге депті 15 жасар баланың маңдайында 3 мені болсын, соның өті керек депті. Сол мен өтмей сен жазыласын деп, соны үзеттірген ғой. Сөйтсе бір кедейден барып 100 дирхам сатып алыпты дейді. Бір кедейден әкешесі бір қап алтынға келісіп дейді енді. Бір қап алтынға келісіп ана баланы беріпті. Сонда тұрып, бала тұрып айтты, дат депті да. Мені депті, анау бірінші анау шариғат не отының мұның бейін сатты депті. Шариғатты бұз депті да. Әділдік бұдан қайдан болсын депті. Енді сен қансың деп, сен сөзің неңе бола, менің өмірімді қиғығым көтір. Мен әлі өмірді көрген жоқым депті. Соны енді сонан кейін барып, қан түсініп, ана бір қап алтын сол садақа қалдырын деп, балан бетінен үстеп, соғысын енді шәкәрімді, бұдан сендер қандай енді күлтердіңдер деп сұрақ қойғанда, енді соны қазір мына қалам болса сызып көрсетуге болады. Маңдайдағы үш мен деген не? Мінекей насыр дейді маңдайдағы. Мінекей оны мына жерде тұрған индиялықтар бүйтіп қояды ғой. Бір мен ба? Бұл мен біздің иіс сезу неміздің бәрі мынау тақуалық меңгеруге осы жердегі нүкте ашылу керек, маңдайға қосылу керек. Бір ма? Насыр? Насыр деп маңдайдағы нет. Енді екі шекеден уат деген белгі бар. Адамның ақыл ойына қайны зарытаның белгісі. Осы үш меннің арасы мінекей екі точка ортасы. Үш меннің арасын қоссаң біздің қазір тағы да абайдың үш бұрышы шығады ғой. Осы тартионды энергия деген осы ғой мінекей. Осының бәрі бізде қазір сандық есептік жүйесі бар. Мен бұны қазір халыққа бұны айта алмаймын да, өйткені оны түсіндіре алмаймын. Осыны түсіндіретін өзінің маманы болу керек та. Бірақ енді соны мен енді қазір кезінде Құранда тұр, 71-ші сүреде нұққа айтыпты, уатты суақты алып жүріңдер, уат суақ яғыс яғық насырды тастамаңдар деген да. Енді мен кезінде сұрадым ғой енді осыны. Уат деген не, суақ деген не, яғыс деген не, яғық деген не, насыр деген не деп сұрадым. Сөйтсем бұл Абай атамыздың айтқан бес қуаттың бәрі де өнерге салар бар күшін деген. Нұх пайғамбар айтқан уат суат яғық яғық насыр тастамаңдар деген. Енді бұлар не деп енді Құранды зерттейтіндер жалпы осы біз халыққа түсіндіруіміз керек қой. Күн бе халықтан қазір сұраныс жоқ. Мен уат деген не? Ол көк қуат.
Яғни Алланың бұл тәңірлік сипаттары ғой, тәңірлік қуаттары. Бес қуат. Уат, суақ деген ақ қуатпен байланысты шабыт береді. Шуақты жарқын. Яғық деген мынау еңкейген бір нені көрсетеді да, жолақты болады да, ол қара күш. Біз енді қандай уақыттан сұраймыз ғой Алланы? Оның қара күші керек қой, қандай болсын деген. Ал өз тосыннан пайда болатын қара күш. Енді Яғық деген ол мына адамдарда Яғық деген не? Яғық деген ол адамдарда болатын қабілет, мінез, тік мінезік болады да. Тік мінезікті сосын ол немет көгілдір түспен байланысты. Ана голубой, көгілдір, сосын мына немістердің бізде біз көгілдір қандымыз деп атайтындар. Міне осы тәңірлік қуат айналғанда. Насыр деген енді ол ақылмен байланысты. Бұл біздің Насыр қазаққатан Қожа Насыр дейді, Әбу Насыр дейді, Насыр дейді ғой. Осы бұл тәңірлік қуат қой, ақылға, мына тектілікке біздің осы кән оп алсаң текті боласың, анан алсаң осын деген осының бәрі алтан сол Насырмен байланысты ғой. Кезінде осыларға табынған ғой. Қараш, осы тәңірі. Қазіргі біздің мынау тәңіршілдер айтып жүр ғой, біз көк тәңірге табынғанымыздың уатқа табынған мінекей. Міне, нұқтың кезінен пайда болған ғой, көкке уатқа табынған. Енді бұл неге ол? Ол ойшылдық. Ойшылдық қазақта баяғыдан болған. Енді солар айтады, біз енді қазақпыз дейді, көк тәңірге табынғанбыз, басқаның керек жоқ дейді. Ақымақтық қой, қалған сонда, қалған төрт қуатты қайтесің сен? Міне, ислам деген осы ғой, Құранда тұр. Міне, бес тәңірлік қуатты меңгеру. Абай атамыз айтады, бес қуаттың бәрі өнерге салар бар күшін дейді. Яғни қол саусақ мінекей. Мен бүгін осы туралы өлең жазам. Мен мына он саусақ бұлға байланысты, соны не дейді? Бұны он саулық байлық дейді қазақта. Қазақта айттың ғой, біріншіге денсаушылық керек, екінші ақжаулық, үшіншіге он саулық байлық. Енді Алла Тағала бізге сол нұрды қайда береді? Нұрды алақанға береді ғой. Біз енді оны қалай қаламыз? Алақанды жайған кезде біздің белімізбен байланысты бұлай айналып келіп алақанымызға. Егер де белімізде біз жеті атамен жалғанып тұрмасақ, беліміздегі біздің мына еркек болса өзінің жыныстық қуаты, потенциясы дұрыс болу керек, әйел болса өзінің аналық қуаты дұрыс болу белдегі. Сегіз көзбен байланысты ғой. Сол белдегі сегіз көз дұрыс болса, таза болса, содан шыққан қуат арқылы қосылып біздің алақанымызға келеді екен. Міне тілегіміз. Біз тілегенді осылай тілейміз де. Біз көктен ана жақтан алмаймыз, біз өзімізден аламыз. Осылардың бәрі өз қолы қараңыз. Осы қуатты меңгеру арқын, бес қуаттың бәрі алақанға салар. Міне осының енді мұның бәрі... Уат, суақ. Уат, суақ, Яғыс, Яғық, Насыр дейді. Енді осылардың енді қазіргі, мен айтуым ғана тізбектік өзінің сызықтық бейнелері бар. Екі шекеден қайназар атта, егер де оң шекеден берсе, қал, саған дұрыс, мына істің дұрыс деген сөз ойың. Сол шекеден берсе, абай бол деген сөз, да? Міне. Сол шекеден берді, абай болды. Мен жаймен ғана жаңа мен дүкенге бардым, анау мынау алайын дедім да, дүкенге барып енді аралап жүрмін ғой, сол шекеден белгі берді. Ойладым, бұл қандай маған не бар деп, абай. Сосын жаңа қарадым да, үйге келгеннен кейін қарасам, мен алған сусабының қақпағы ашық екен де, жаймен төгіп жүрген. Соны ескерткен екен де, мен оны аңғармаппын. Абай бол дегенді ғой, күні кішкентай, сонда аруақ деген сол ғой, кішкентай ғана мен биге берді, үйге келгеннен кейін барып өзім күлдім. Сонда маған адамның сонда соның ашық екенін маған әруақ ескертіп тұр ғой ержеген. Ана ашық кейінеңді білдіреді абай бол деп. Тамақ қосып деп. А оны мен білмеппін. А сала салған ғой сол қалпымен. Қайта төгілмепті. Оның да бір несі бар келгенше. Міне осы сияқты ғой, міне енді тағы не болады? Енді қазір уат суақ дейді. Міне жерде мынау екі нүкте бар. Біздің барлық не болады? Бос қуат, бес қуаттың. Оның ортасы мына жерде тұр. Ортасы мұны қайсы екен деймін мен, онда осы суақ Яғыс па сол. Сосын мына төменгі. Енді осы жерді бүйтіп сызып көрсең үш бұрыш шығады тағы абайдың ішінде. Енді адамның ең бір несі екі емшектің несі. Бұл өзге берген өзі бұл да қуаттың ішкі оны. Енді осы екі ортан сызықты қосып мына жерге неге қоссаң, неге қоссаң, уатқа қоссаң, сол кезде тағы шығады. Сол кезде мына сириядағы тудың тағы тұрған бес бұрыш бар ғой, осы бес қуаттың сызықтық белгісі. Бұл енді бізде қазақта тұрды, оны енді қазір реттеп отыр. Адамда мысалы ауру дейді де, біз енді дәріден іздейміз, анадан іздейміз, мына иммунитет, ана балдардың оның иммунитеті шығарып кеткен экологияға байланысты дейді де, осының бәрі өтірік. Себебі неге? Біздің иммунитет дегеннің өзі адамның өзінде тұр да мінекей. Ол өзінде тұр. Ол мінекей, мына жаңа қуаттың біреуі міне. Мына жерде тұрған. Мінекей. Суақ. Бұл көгілдір
көгілдір дүниеге, Яғұб мінекей, мына жерде тұр. Мына көрдің бе, мына қоз. Ол неден алады? Біз мына ол мына жердегі біздің ана немізбен байланысты алынады. Мына осылардың бәрі, бәрі ен сызықтық, сандық белгісі бар, есебі бар ғой.